Ну, орманның арасында орналасқан осындай шатырларда демалу, экотуризмнің жаңадан дамып келе жатқан глэмпинг деп аталатын түрі. Біз қазір Бурабайдан 25 шақырым жердегі Жүкей көлінде орналасқан глэмпинг орталықтамыз. Туристерге бұл орталық қандай демалыс түрлерін ұсынады екен, бірге білейік. Былтыр карантинде төрт қабырғада қамалып отырудан шаршаған Айнұр Жайкібаева отбасы үшін табиғатта демалудың сан түрін зерттей бастайды. Осылайша шетелде белсенді дамып келе жатқан глэмпинг бағытын бизнеске айналдыру идеясына тоқталыпты. Бұл жабайы табиғат пен эстетикалық жайлықты ұштастыратын демалыс кешені, дейді кәсіпкер. Термин глэмпинг понятие появилось в 2005 году. Великобритания. Глэмпинг термині 2005 жылы Ұлыбританияда шыққан. Бұл бағыт елімізде қатты дамый қоймаған. Қазақстанда бірнеше жерде ғана бар. Ал Ресейде экотуризм өте жақсы дамыған. Бұл табиғат құшағында тыныш демалуды қалайтын жандарға арналған орын. Демалыс орнының аумағында 10 тент-хаус бар. Әр шатырда 2-ден 5 адамға дейін орналаса алады. Айдаладағы глэмпинг әр тент-хаус тұрғындары үшін жеке дәретхана мен жуынатын бөлме ұсынады. Ал бассейн мен аспан астындағы мейрамхана демалыс көркін одан сайын қыздырады. Изюминка – это, конечно, природа. Это очень необычно красивые леса. Природа замечательна здесь. Это почему назвали мы Мұндағы басты ерекшелік табиғат. Неге біз жұлдызды орман деп атадық десеңіз, түнде жұлдыздар сондай жарық болады. Негізінен біздің басты ұстанымымыз тыныштықтағы демалыс ұйымдастыру. Бұл бизнесті бастар алдында біз Ақмола облысының ауыл шаруашылығын қолдау қорына несие алдық. Олар бірден жаңа идеяны жан жақты қолдады. Әрине, өзіміздің де жеке қаржымызды құйдық. Жұлдызды орман глэмпингінің ашылғанына 2 аптадан енді асты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қонақтардың басым көпшілігі қала тұрғындары. Я очень рада, что мы выбрали такой вид отдыха. Бұл жердің табиғаты сондай тартымды екен. Әсіресе таңды қарсы алуға шыққандағы әдемілікті сөзбен суреттей алмаймын. Негізі мен өзім суретшімін. Мына пейзаж менің шабытымды оятып жатыр. Көзім тояр емес. Осындай демалыс түрін таңдағанымызға қатты қуаныштымын. Дәретханалардан өзі тап-таза. Ауылға келдім дейтінде емес, адамдарға жайлы жағдай жасапты. Нұрсұлтан қаладан келдік. Бірінші рет осында демалыс вообще жақсы керемет. Бәрі ұнады. Осында ағаштың бауырында су да бар екен, бәрі керемет-керемет, все условия бар. Отбасымен келдік, ешқандай қиындық болған жоқ, сармаса да іштеме жоқ. Табиғатта ұйықтаған дегенде ұйқығандай жағына ойнап жатырмыз. Бір қызығы, туристік нысан тек жылы маусымдарда ғана құрылады. Жоба жетекшілері биыл қазанның 20-сына дейін қонақтарды қабылдауға дайынбыз, дейді. Айсәуле Сейзбек, Тархан Мұжыбаев, Берік Манап, Көкше ақпарат.